Арнамызға жаңадан келіп қосылған көрермендер болса, қайырлы таң дейміз. Бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Енді әдеттегідей студиямызда қонағымыз бар. Ендеше таныстырып өтейін, коуч-тренер Гүлмира Назарбаева. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Енді біздің бүгінгі тақырыпты білесіз, иә? Жазғы демалыс жайында. Сіз жазғы демалысыңыз қалай өтуде? Жақсы өтуде. Қазір отбасымызбен Турцияға барамыз деп сол дайындалып жатырмыз. Енді мына соңғы жылдары коуч-тренерлерге жүгінетіндердің саны көбейді. Әсіресе осы көршілес Ресей мемлекетінде оған сұраныс көп. Біздің Қазақстанға енді жақында келіп жетті. Ал енді Ақтөбеде алғашқы болып коуч-тренер өзіңізсіз. Енді коуч-тренер деген кім? Жалпы көрермендерге түсінікті болу үшін өз ойыңызды айтып кетсеңіз. Коуч-тренердің жаңағы направлениесі разный болады, басқа, ну, содан деген бизнес-коуч деген бар, имидж-коуч, лайф-коуч. Мен соның ішінде лайф-коучпын. Мен деген жаңағы әйел нем, көбісіне әйел адамдармен жұмыс жасаймын. Жеке тұлға дамыту. Әйел адамдарға өз-өзін жаңағы осы нағыз өмірден орнын табып, нағыз қабілетін тауып, соны жаңағы пайдаластырып, жаңағы алдына мақсат қою, соған жету, сол жағында көмектесіп, жаңағы бағыт-бағдарыңызды беру. Коуч сопровождение дейді оны. Енді бұл кәсіппен айналысқаныңызға неше жыл болды? Осының 13-14 жылдай болып қалды. Соның ішінде деген 5 жыл өз-өзімнің іздеп, өз-өзімді қабілетімді іздеп, өз-өзімді орнын тауып, соған арнадым. Жаңағы жан-жаққа барып, білім алып, білім іздеп, білім алып, жаңағы наставник дейді, мұғалімдерді сондай іздеп, өз-өзім жаңағы осы өмірде нағыз қасиетім қандай, нағыз менің ең күшті қабілетім қандай, соны іздеп. Сол бұл әйел адамдармен осылай жасайым деп ойым болған жоқ. Бірінші көмектесіп, жан жақта қасындағы әйелдермен. Содан ол деген профессия болып кетті, да? Ары қарай мамандығыңызға айналып, өзіңіз айналысып кеттіңіз, иә? Енді осы, демек сонда сіз алғашқы 5 жылда өзіңізді дамытып, өзіңізді тапқаннан кейін, енді ары қарай әйел адамдарға, қыз-келіншектерге көмектесем деп шештіңіз, иә? Сонда осы қалған 9 жылда сіз қанша қыз-келіншекке көмектестіңіз? Енді табы сондай есеп жүргізбеймін, бірақ та деген 8-9 жылдың арасында 1000-1000-нан аса келіншек әйелдерге көмектестім деп ойлаймын. Негізі айына 10 шақты әйелдер менің тренингіме келіп тұрады. Содан деген тек қана Ақтөбенің емес, Уральск, Ақтау, Атырау деген қалаларға да бұрын көп баратын. Қазір бармайын, қазір көбісіне тек қана Ақтөбен әйелдерімен жұмыс жасаймын. Ал көбіне сізге кімдер келеді? Енді барлығы бірдей келе бермейтін белгілі ғой. Маған деген көбісіне жаңағы өз-өзін іздей бастаған, нағыз өз-өзіне мықты-мықты сондай сұрақтар болады ғой. Өзіне сондай мықты сұрақтары қойып бастаған әйелдер келеді. Мен осы өмірде нағыз жаңағы мақсатым қандай, менің нағыз қабілетім қандай, қасиетім қандай, сол қасиетімді қалай тапсам, орысша потенциал дейді ғой. Сол жаңағы потенциалын іздеген адамдар, әйел адамдар, сол сұраққа жауап іздеген әйелдер келеді маған көбісіне. Енді қымбатты көрермендер, бүгін бізде студияда коуч-тренер Гүлмира Назарбаева. Егер қонағымызға қояр сауалдарыңыз болса, бізге байланыс нөмірге хабарласуларыңызға болады. 222-333. Ал енді ары қарай мысалға сізге келіп, белгілі бір мақсатпен келеді ғой енді сізге әйелдер, иә? Сол нәтижеге қол жеткізген қыз-келіншектер бар ма? Әрине бар. Мысал келтіріп отырсаңыз.
ондай келіншектер көп. Мен жаңа айтып кеткенде, әйелдердің түр-түр жастары да, и жаңағы түр-түрлі әйелдер келеді. 19-20 жастан бастап 50 жасқа дейін әйелдер келе береді маған. Содан үлкен мақсатына осы өмірде үлкен биікке жеткен әйелдер көп. Негізі отбасын құрып, отбасымен ер азаматпен қарым-қатынас дұрыс қарым-қатынас орнатқысы келіп деген секілді, иә? Иә, сондай жаңағы отбасын сақтап қалған әйелдер де бар. Және деген отбасын құрғысы келген қыздар, бойжеткен қыздар нағыз махаббатын тауып, солай тұрмыс құрып кеткенде келіншек қыздар көп. Сосын жаңағы өзіне сенімдігін мол қылып тауып, жаңағы өз-өзін бағалай біліп, жеке өзіне сеніп, жеке кәсіп ашып кеткен биік жеке кәсіп ашып кеткен әйелдер де көп. Енді бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, ендеше тыңдап көрейік. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Ага, өзіңізді таныстырып өтіңіз. Мен сұрақ қояйын дегенім. Менің қызым 21-де. Не оқуын бітірді, бірақ та не жұмыс таба алмайды, не өзіне бір жаңағы мамандығына да сенімі жоқ, білмейді не істеп не қоятын. Күннің күні қарап отырмын, өзіне сенімділік уже несілкен, сенімділігі жоқ. Сондықтан сізге барса екен, қайда баруға болады деп дегенім ғой, сұрақ қояйын дегенім. Менің деген, маған звандап, бірінші кездесіп, екеміз танысымыз көрекпіз, да, оның жаңа жеке сөйлесіп, қандай сол кезде сөйлескен коуч сессия дейді оны, да, сол кезде уже біліне бастайды, ол нағыз... Көмегіңізді қажет ете ме? Да, қандай көмек керегін, уже мен сол сөйлескеннен білем. Потому что жаңағы мен сол сессияның кезінде мықты сұрақтары қойып, андай жаңағы адамның нағыз ішіндегі отырған несін уже біліп, қай жағына көмектесетінді мен көріп отырам. Ендіше біздің көрерменімізге өзіңіздің байланыс нөміріңізді айтып жіберсеңіз. Байланыс номер мені деген инстаграмда, инстаграмнан тауға болады. Гүлмира тренинги, Назарбаева Гүлмира тренинги деген, солай не істесе табады. Сосын қазір соцсети бар, фейсбуктен тауға болады. Маған телефоныма звондаса, нағыз сондай қыздар жаңағы келетіні сондай, өз-өзін тауып, алға басып кететін. Онда қайталап өтейін, сіз жаңағы инстаграмнан Гүлмира Назарбаева тренинги деп, немесе фейсбук желісінен Гүлмира Назарбаева деп терсеңіз, содан кейін оған жеке хат жолдауларыңызға болады, осылай байланысқа шыға аласыз. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Ал енді ары қарай жалғастырсақ. Нағыз дұрыс сұрақ жаңағы апаның сұрағы. Иә, сонда мәселен қызметіңіздің енді маңызды болғаны ғой. Өте маңызды. Өте маңызды. Мен енді нағыз жаңағы қабілетім әйел адамға өз әйел бақыт дейді ғой, әйел бақытының ішінде көп нәрсе жатады, да? Ол әйел бақыт деген тек қана жаңағы кәсіпкер болып, тек қана тұрмыс құру емес, ол жаңағы өзін сыйлай білу, өз-өзін бағалай білу, өз-өзін жаңағы сенімділігі мол, сондайға жеткен әйел адам өз-өз осы өмірде нағыз өзінің орнын тапқан, нағыз өзін қабілетін білген, қасиетін білген әйел адам, ол өте бақытты болады. Ол өте жаңағы қалай айтады, орысша гармония дейді, қазақша ішкі жан тыныштығына жетеді. Ондай әйел өте дана болады. Дана әйел деген дұрыс отбасын құрайды. Дұрыс отбасын құрайды. Ондай дана әйел ер азаматты да сыйлауын дұрыс білет. Ондай әйел адам өз сыйлауын білген әйел адам ер адамды да сыйлау білет.
дұрыс сыйлау біледі. Он өзі де ер адамды сыйлау білген, ол деген біздің нағыз қазақтың біздің жаңағы қазақы қазақылыққа да, ну, тән, иә, қазақы болмыс дейсіз да. Ғой, иә. Қазіргі жастар оны ұмытқан ғой бізде. Соны қайтарамын да, маған деген соны қайтару өте мақсат даже. Сол сүйткен әйел, сондай дана әйел көп болса, сондай дана бақытты әйел көп болса, ол балаларында дұрыс тәрбиелейді. Егер де сондай дана әйел көп болса, әрине ол деген мемлекетке өте маңызды. Мен ойлаймын, ол мемлекет үлкен дамуға барады, ондай әйелдер көп болса. Біздің қазақтар айтқан емес па, әйел адам бір қолымен бесікті тербетіп отырса, бір қолымен әлемді тербетіп отырады деп. Мен ойлаймын, ол сол жаңағы дана әйелдер туралы айтылған. Тамаша. Ал енді сіздің әңгімеңізге көп-көп рахмет. Өте тартымды әңгіме болды деп ойлаймыз, және біздің көрермендерімізге де пайдалы ақпарат болған секілді. Бізге келіп тұрыңыз. Қымбатты көрермендер, бүгін бізде студияда болған коуч-тренер Гүлмира Назарбаева. Қазір жаңалықтар топтамасы, содан соң жарнама, одан кейін өздеріңізбен қайта қауышатын боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар.